Сәлем, достар, эфирде Репост. Сіздермен бірге Назым Қайрат. Ендеше не тұрыс, шолуымызды бастайық. Талдықорғанда автобус жүргізушілері ереуілге шықты. Салдарынан бір күнде 11 бағыт бойынша 70-ке жуық автобус қозғалысы тоқтады. Себебі жүргізушілер 4 айдан бері жалақыларын ала алмай отыр. Жолаушы тасымалмен айналысатын екі компанияның қызметкерлері бұл бойынша бұған дейін де бірнеше мәрте басшылыққа шыққан. Алайда нәтиже болмаған соң 100-ге жуық жүргізуші осылай наразылықтарын білдірді. Бұған Талдықорған қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Нұр Қанатұлы, Алматы облысы бойынша еңбек инспекциясы басқармасы, Талдықорған қаласының прокуратурасы өкілдерінің және екі кәсіпорын басшылығы қатысқан кеңес өткізілді. Отырыс қорытындысы бойынша кәсіпорындардың қызметін тексеру жөнінде шешім қабылданды деп жауап берді. Кеңестен келелі шешім шықса игі, әйтпесе 100 адамның отбасын кім асырайды? ЛРТ құрылысына тағы да қаржы қажет. Бұл жолғы шығын 700 миллион долларды құрап отыр. Жоспар бойынша жобаның құрылыс жұмыстары 2022 жылдың соңында бітуі керек. Сәйкесінше биыл қазынадан тағы да қаражат бөлінсе, эстакадалық көпірдің темір бетон құрылымдарын монтаждау, жерасты жаяу жүргіншілер өткелдеріне рамалар орнату, Есіл өзені арқылы өтетін көпірдің металл құрылымдарын монтаждауды аяқтау жұмыстары жүргізілмек, деді CTS көлік компаниясының өкілдері. Жоба сынақтан сәтті өтсе, 2023 жылы шілде айында пилоттық режимнен кейін желі коммерциялық пайдалануға берілмек. Әлеуметтік желіде бұған байланысты түрлі пікірлер жазылып жатыр. Басым көпшілігі өзіңізде түсініп отырған шығарсыз. Ол ақшаны кім құяды? Әрине сіз бен біз. Ол тағы жетпей қалады, болмаса құлайды. Не деген тегін ақша? Сұрауы жоқ болды ғой. Осы бітпеді ғой. Жылып алып ауылға келіп, мал бағанасы қылып қою керек. Босқа ақша шығындай бергенше сиырлар рахаттанып қалсын. Нақты жалақы мөлшері 10%-ке, яғни 221 мың теңгеге дейін артады. Жұмыссыздық деңгейі 4,9%-тен аспайды. Премьер-министр үкімет отырысында осындай мәлімдеме жасады. Биылғы жоспар бойынша бастау бизнес жобасына сәйкес 30 мың адамға кәсіпкерлік негіздері оқытылмақ. Ал жоспар ойдағыдай өту үшін Асқар Мамин министрліктерге біраз тапсырма жүктеді. Бірінші еңбек министрлігі бірінші маусымға дейін 2021-2025 жылдарға арналған еңбек ұлттық жобасын үкіметке енгізсін. Екінші ұлттық экономика еңбек министрліктері мен әкімдіктер бірінші шілдеге дейін жұмыспен қамтудың өңірлік карталарын әзірлесін. Үшінші еңбек қаржы ұлттық экономика министрліктері мен өңірлердің әкімдіктері еңбек жобасының іс шараларын қаржыландыруды қамтамасыз етсін, деді премьер-министр. Жаңалықты естігенде желідегі ағайын біраз абдырап қалды. Жалақыны шынымен де көбейтетін болса, онда азық-түлік бағасын қымбаттатпасын. Әйтпесе қазіргіден еш айырмашылығы болмай қалады, деп комментарий қалдырған. Маңғыстауда браконьерлікпен айналысып арқар атқан полицейлер қызметіне қолды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің басшысы хабарлады. Бейне жазбадағы аңшылардың бәрі құқық қорғау қызметкерлерінің құрығына түсті. Екеуінің тәртіп сақшысы екендігі анықталды. Шетпе ауылының 4 азаматы әрқайсысының қолында бір-бірден мылтық болған. Көлікті тексеру, қару жарақты алу, олжаланған өнімнің хаттамасы толтырылып, Маңғыстау ауданының полиция бөліміне тапсырылды, деді Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи паркінің директоры. Көліктен 4 мылтық пен жабайы аң еті тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Тек жұмыстан босатылды ма, неге айыппұл жоқ, неге қамалмайды? Қызғалдаққа 9 миллион теңге, ал олар болса жұмыстан босатылама, жазалансын. Алматыда 1-10 мамыр аралығында бейіт басына баруға болмайды. Алматы қаласының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин осындай шешім шығарды. Біз жаппай жиналатын орындарда шектеу енгізуге тырысып жатырмыз. Біз зираттарға адамдардың көп келетінін білеміз. Өткен жылы да шектеу өз нәтижесін берген болатын. Биылғы жылы жағдай қиынырақ, өйткені мутацияланған штамдар бар. Үнді штамының таралуы үлкен алаңдаушылық тудырып отыр. Бекшиннің сөзінше, жыл басынан бері қалада коронавирусқа шалдыққан тұрғындар саны 33 мыңнан асып жығылады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,8 есеге көп. Сол себепті індеттің таралу деңгейін төмендету үшін шектеу шаралары күшейтілгенін жеткізді. Оқырмандар бұған, онда қоғамдық көліктерге де шектеу қою керек. Аурудың бәрі сол лық толы автобустан таралып жатыр, деп пікір білдірген. Эверест шыңын бағындырған Мария Әуезоваға елбасы аяқ протезін алып беруге уәде етті.
жолда біз әртүрлі елдерден келген көптеген адамдармен кездестік. Барлық жігіттер сіздер қай елдің адамысыздар деп қатты таңданды. Біз мақтанышпен Қазақстан деп жауап берді Марияның күйеуі Мұхтар Әуезов. Мария 10 күнге созылған экспедиция барысында 5000 метр биіктікті бағындырған болатын. Менде әзірге осы, желіде белсенділік танытып, қызықты актуалды тақырыптарға пост жазып тұрыңыздар, біздің көрсетіп қалуымыз әбден мүмкін. Қайта қауышқанша.